40 күн үлкен жүрек тоқтағалы, біз оны көп айтарымыз жоқтап әлі. 40 күн болды өзіңді көрмегелі, 40 күн болды арулап жерлегелі. Сағыныштан сарғайып шөлдегелі, Алла ісін құп аламыз, ұғамыз. Қабыл болсын бағыштаған дұғамыз. Жағасы жоқ, жеңі жоқ ақ көйлекті кидің бе? Есігі жоқ, құлпы жоқ, қара жерге кірдің бе? Жайлы да жарық жұмақта болсын орның, еске аламыз әуенді әндеріңді. Күлімдеп қарайтын сол бір бейнеңді, қимастықпен ет жүрегіміз езілді. Жарсу ауылының тумасы Бықаев Сұңғат Файзрахманұлының өмірден өткеніне 40 күн толды. 40 күндік асы 15 қыркүйек күні сағат 12:00-ден бастап Жарсу ауылы қатымханасында беріледі. Ағайын туыс, құда жекжат, көршілерге, жолдастарына, кластастарына, ауылдастарға, танитын барлық жамағатқа хабарлаймыз. Ақ көңіл адал едің аңқылдаған, ешқашан кісі көңілін қалдырмаған. Әкетті тосын ажал арамыздан, кеудеңде кетті ау арман айтылмаған. Өзектері өртеніп сағыныштан, тілек арнап жүректен алып ұшқан. Жақындары қимастықпен еске алады, кездерді бірге жүріп бақыт құшқан. Бәйтеректей әулетке сая болған, бәрінен де мейірімін аямаған. Жәннатта жаның болсын, рухың биік, өзіңдей аяулы адам қайда бізге?